Сәлем, достар! Сіздермен бірге Ботик арнасы. Достар, бүгін бізде, әрине, конкурс болады. Бұл конкурс шарттарына келетін болсақ, бұл конкурс, айта кетерім, 100 подписчик болғанда бітеді. Бұл конкурстың шарттарына: бірінші, менің ВК группама, новыйдан ашқан ВК группама тіркелу. Ал екінші шарты болса, осы видеоға лайк басып және де менің арнама тіркелу. Ал үшінші шарт — фейк жүйесін ашу. Ал төртінші шарт — осы видеоның астына «Мен қатысамын» деп ВК сілтемелерін қалдырып кету керек. Ал бесінші шарт, ол бесінші шарт осы видеоның астындағы сілтемесі төменде болады, видеоның астындағы бір спонсорға тіркелу. Осымен сіздерге подаркалерін айтып кетейін, сізге де тағы қайталап кетемін: осы конкурс 100 подписчик болғанда бітеді. 100 подписчик өте қатаң түрде болады. Ал подаркалерін көрсек, бірінші орынға, әрине, шапка, интро, пиар 10 рубль беріледі. Ал екінші орынға келетін болсақ, пиар, интро, шапка. Ал үшінші орынға келетін болсақ, пиар, интро. Ал бізде тағы бір төртінші орын бар, оны мен қазір өзім осы сөйлеймін. Төртінші орынға не берсем болады екен? Төртінші орынға, әрине, интро беремін. Интроны бәрін сықитып жасап беремін, пиарды да күштетіп жасап беремін. Мен интроны әдемі етіп жасаймын, сондықтан әдемі етіп жасап беремін. Ал шапканы да әдемі етіп жасап кетемін. Достар, осымен видеоны лайктарыңызды басыңыздар. Сіздермен болған Ботик.